Осы жерден бастап соға берсек болатын шығар, иә. Так, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Олжас. Достар, біз бүгінгі видеода әлемге танылған Тунг Тунг Сахур деген мемді салатын боламыз. Ал ендеше кеттік. Так, осы жерден бастап сала берейік, осылай. Так, осылай, осылай. Так, қоя тұрыңдар, мынаны былай сындырып тастайын. И бір, екі, үш. Так, қоя тұрыңдар. Бұл жерде бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Так, мынау былайынан, мына жеті, мынау сегіз болу керек. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Аха, осылайынан. Ал енді осы жерден ауызы болса, мінекей, осылайынан. О, мінекей, осы жерде аузы болады бізде. Так, сосын қалай соқса қалады? Мен негізінде әлі онша қатты дайын емес едім. Негізінде былай күніге сала бермеймін ештеңені. Так, мына жақтан біреу, екі, үшеу, төртеу, бесеу, алты, жетеу, сегіз. Мінекей, сонымен сегіз. Ең алдымен қазір мына жерде төрт бұрышты қылып алайық. Өйткені біз қазір Тунг Тунг Сахурдың басын ғана салып қоймаймыз. Қазір біз оның басының ішіне иін де соғатын боламыз. Сондықтан да қазір осыдан төрт бұрышты қылып соға беретін боламыз. Кәдімгі Майнкрафтта персонаждың басы қылып соғатын боламыз. Так, мінекей, достар, әзірге мен осыдан салып жатырмын Тунг Тунг Сахурдың басын. Қазір мына жерлерді осыдан дұрыстап жіберейін. Хоппа, мінекей, мына жерде осымен күліп тұратындай қылып салып жатырмын енді. Так, бізге мына жерлерін бүйтіп алып тастау керек сияқты осыдан. Так, мынау негізінде бұны үш блокты қылайын ба деп қоямын да, бірақ та. Так, осылайынан болса. Так, мына жерін былайынан қысқартайық. Мен мына жерін былайынан ұзын қылсам, қалай болады? Жалпы нормально секілді, бірақ та ана жерін алып тастасам, қалай болады екен? О, міне, осылайынан соға берсек, бола беретін секілді. Так, мынаны былайынан істеп алайық. Қазір блок тіке тұру үшін, андай әдемі болып тұру үшін, мінекей, осылайынан істеп аламыз. Аха, так, ал енді осылайынан барлығын сындырып тастайық. Так, мына жерде, иә, дұрыс. Ал енді мына жерден бір блок көтеретін боламыз былайынан. Хопана. Так, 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 мына жерде блок тұрмайды бізде, осы жерде тұрады. Мына екі блок болып тұрады. Так, қоя тұрыңыздар, мына жерді былайынан көтеріп тастайық. Так, ей, мына көтерілмей тұрған. Хопа, и осылайынан. Так. Так, дұрыс, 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 дұрыс. Мына жақтан тағы бір блок қосамыз. Так, мына жерден блок қосамыз осылайынан. Так, ё-моё, мен өзім шатасып кеттім ғой, не соғып жатқанын өзім түсінбей жатырмын. Так, мына жерден бір блок қосатын боламыз. И мына жерден, хопа, қазір мынаны былайынан әдемі қылып істеуге тырысамыз. Жарайды, болмай жатыр. Мынаны осылайынан істейік онда. Хоппана, и міне, әдемі болды. Енді анда былайынан алып тастайтын боламыз. О, мінекей, зор болып шықты. Так, достар, мынаны былайынан көтермейтін болып қалдым, өйткені іштей биік болып кеткен секілді. Сондықтан да біз бұл жерге қазір көз салатын боламыз осылайынан. Так, осылайынан. Жоқ, мына жақта екеуін теңестіріп салуым керек негізінде ше. Осылайынан болса. Так, былай, былай, сосын анда былайынан. Мына жерге екі қараны қойсам, негізінде болатын сияқты менікі қазір. Бірақ та Спанч Бобтағы не еді, бір шаян бар еді ғой, соған ұқсап кететін секілді ма? Так, менікі қорқынышты болып кетті. Не болды өзі? Так, жарайды, соға берейік. Енді түсінуге болады енді мені де. Мен постройкаға жоқпын, ешқандай постройка салып жүрген жоқпын деген сияқты ғой. Так, достар, мінекей, мен осылайынан өзгерткен болатынмын. Ал енді осы жерден енді біз бір, екі, үш, төрт блоктан көтерейік. Төрт блок негізінде нормально болады деген ойдамын. Так, біреу, екі, үш, төртеу. Все, мінекей. Так, ал енді кішкене осылайынан. Хопа, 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 хопа. Так, все, болды. Ал енді осының ішін блокпен толтырып шығу керекпіз енді. Сондықтан деп, одан кейін біз не салатын боламыз? Қасын соғатын боламыз. Қасын осындай цветті қылатын боламыз біз. Так, оның қасы бізде, так, осылайынан кеткен болады, мен білемін. Туң, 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 сахур дейсің ғой, короче. Ұзын бір ағаш секілді, дым еге алмай, черт десең. Так, ал енді мінекей, бізде туң туң сахурдың түрі осылайынан шықты. Негізінде ұқсамай қалған секілді ма? Так, қоя тұрыңдар, қараңдар, мына жағы басқа, мына жағы басқа болып тұр ғой менде. Так, ема, так, қоя тұр, мына жақта менде блок көтерілген ғой, иә, көтерілген. Бұны жөндеу керек болды ғой енді. Бізде мына жерде бір блок шығып тұру керек екен ғой сыртқа қарай. Бәсе, неге бұндай болып қалды деп қоямын. Так, ал енді мынаны былайынан сындырып тастаймыз и мынаны былай. И бізде жөнделген секілді. О, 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 міне, енді сәл пәл ұқсады ма дейін десе, мына жағы да болып кетті ма? Не болып кетті өзі? А, менде мына көзі менде былайынан шыққан ғой менде. Қазір жөндейтін боламыз енді, техникалық ақаулар болып жатыр енді, ренжімеңіздер, достар. Мен андай қатты постройка жасай аламын деп айта алмаймын енді, кешірім сұраймын сіздерден. Так, ал енді мына жақта осыны істейміз и мына жақтан былайынан, так, осыны блокқа толтырып тастауымыз керек енді. Хопа, и бізде түзелген секілді, иә. По идее түзелді, иә. Все, болды, барлығы дұрыс. Так, бізде мына жақта бір блок, мына жақта бір блок. Все, болды, барлығы дұрыс бізде. Бірақ сонда да бір кішкене қисықтау болып тұр ма деймін да ше. Мына жақ бір блок болып тұр, бірақ былайынан алыстан қарасақ, екі блоктан болып тұрған секілді көрінеді. Че то не то болып тұр мына жер ше, ё-моё. Ей, жарайды, тұра берсінші, не болса да. Так, ал енді былайынан осыны блокқа толтырып тастаймыз енді жан жақтарын. Басқа қандай блокпен болады бұл жақ? Енді осындай блоктан бола береді деген ойдамын енді. Жан жақтары бір андай қылып сәндеудің қажеті жоқ секілді деп ойлаймын енді. Сонан әшейін просто так осындай ағаштармен толтырып шығатын боламыз. И сосын бір екі этаж, үш этажды қылып соғатын болатын шығармыз енді ішін. Сондай деп тұрмын енді өз басым, енді сондай болып шығатын сияқты қазір, екі этаж сондай болып шығатын секілді. Не дегенмен, қазір әдемі қылып салуға тырысатын боламын. Және де, достар, бұл видеоның идеясы мен Айшуақтан алған болатынмын. Негізінде Айшуақтан рұқсат сұрауға болатын еді, бірақ та ол директке жазса, ол жауап бермейді. Сондықтан да рұқсатсыз ала беруге енді тура келді, достар. Тіпті, достар, ол комментарияны жазсам да, менің комментариямды оқымайды да, лайк баспайды да. Сондықтан да енді рұқсатты қалай сұрайтынымды білмедім, бірақ сонда да ала бердім енді. Айшуақ осы видеоны көріп отырса, ренжімесің енді. Бірақ қайдам, бұл видеоны көрмейді да ғой Айшуақ. Біздің видеомыз 200 просмотрдан, 500-ден аспайды да ғой біздікі, ё. Так, все, мінекей, жанын осылайынан толтырып шықтым. Так, бірақ та ше, мынаны жөндеу керек. Мына жақта қисық болып тұр че то. Мына жаққа бір блок қосам ба или негізінде бір блок қосайын десең, қосылатын блок та жоқ. Или мына жақты бүйтіп қысқартып тастау керек па енді? Көрейікші. Ё-моё, неге бұндай болып тұр бұл? Так, мына жақтан бір блок қысқарту керек па деймін маған. Көрейікші осылайынан мына жақтарды сындырып алайық. Так, осылайынан. Негізінде бұның қасы бүйтіп тұрмайтын еді деп қоямын да негізінде. И бізде, ай, ё-моё, мына жағы дұрыс емес болып тұр. Так, қойып отырыңыздаршы. Мына жақта бір блокқа шыққан, мына жақта бір блокқа шыққан да. Мына жақтың блогы өзгеріп кеткен, қалай өзгеріп кетті? Так, мына жақтікі осындай болып тұр, ал мына жақтікі тура сондай ғой. Так, мына жақтікі, а, былайынан сындырып тастап, осылайынан қоя салайық. Так, неге бұндай қисық болып тұр, түсінбедім мен. Так, менікі или мына жақтан осылайынан сындырсам. Ё-моё, не болып кетті мына? Ё-моё, ей, жарайды, не болса да осылайынан тұра берсінші. Так, мынау, а, мына блок ішке кіріп тұр, мына блок сыртқа шығып тұр. Ё-моё, сонда бұның көзін мына жерден жасау керек болып тұр ғой бізге, иә. Так, жарайды, қазір жасап көрейік. Бірақ дұрыс болмай қалса, енді білмеймін, видеоны себепсізден себепсіз аяқтай салатын сияқтымын, өйткені мынадай шығып кетті. Постройка деген менікі емес екен негізінде айтқанда ше. Үй соғып жүре беремін ау деп қоямын да. Так, е, міне, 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 енді дұрыс болды дейін десем, блин, мына жағы дұрыс болмай қалды ғой енді, ё-моё. А, так, не істейміз енді? Ё-моё, постройка деген менікі емес екен негізінде. Так, ё-моё, жарайды, тұра берсінші өйстіп. Так, ал енді ішін соғып бастай берейік. Енді біз есігін осы жерден жасайтын боламыз. Мінекей, опа, мынаның іші деген кәдімгідей қап қараңғы болып тұр. Так, ал енді біз полын кәдімгі ағашпен істей береміз. Осындай ағашпен істей беремін, өйткені білмеймін, енді барлық үйде тұрған дұрыс секілді или басқа блоктармен істеп көруге тырысамын. Короче, ең әдемі болып тұрған блоктармен істейтін боламыз ғой. Қазір мен мына жерлерді тазалап, блоктарды қойып алайын. Қазір полын жасап, сосын қайтадан жалғастыратын боламын. Ал мінекей, достар, мен барлығын істеп қойған болатынмын. Мінекей, мына жерде үлкен потолокта үлкен бөлме, екі этажный қылдым, үш этажный қылмайтын болдық. Так, ал енді мына жерге осылайынан адамдар шай ішіп, сөйтіп отыратын, ютуберлер келіп, сөйтіп андай анау мынау әңгіме дүкен құратын жер. Ал мына жерде бізде кішігірім не тұрады, аты қалай еді, кухня тұрады, достар. Мінекей, осылайынан екі неден қойып шығайық и мынаны былайынан қоямыз. Мына жерге осылай пышақты қоя салайық и сосын мына жақтан тағы созып, и сосын мына жақта төбеге қоятын заттар бар еді негізінде, бірақ та бұл жерде менде телефон болған екен, біраз модтар көрінбей қалған. Көрінбей қалған дегенде, ондай жоқ секілді ма, сондай секілді ғой. А, жоқ, міне, бар екен, достар. Е, менің көзім соқыр болып қалған деп ойнатпай ақ қояйын, иә. Так, енді біз мына жерден осылайынан лестницаны алып алайық и осы жерден лестницаны хоп, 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 хоп еткізіп қойып шығасың. Так, біз мына жерге компьютер қоямын қазір и сосын мына жерге жататын жерімді, сондай заттарды қоятын боламын. Қазір мынаның барлығын осыны кетіріп тастайтын боламыз. Қазір мен мына жақтан компьютерлерді алып алайын. Так, бізде не керек бізге? Мына жерден компьютерлерді тауып алуымыз керекпіз. Так, компьютер, компьютер қайда? Компьютер, компьютер, компьютер. Так, о, мінекей, мына компьютер әдемі. Жоқ, мынаны аламыз. И сосын бізге кресло керек. Кресло, кресло қайда? Системный блокты алдық. Ал енді бізге кресло керек. Кресло, мінекей, ақ түсті кресло маған қатты ұнайды. Ал енді мына жерден осыны төсегімізді алып алайық. А, ойбай, қоя тұрыңыздар, мен компьютерде қоятын стол алмаппын ғой. Қазір столды алып алайын. Қазір мінекей, осындай стол жарайды бізге. Хоп, хоп еткізіп, екі столдан қояйық и сосын мына жерге компьютерді қоямыз. Мына жерге, так, системный блогым, ё-моё, системный блокты мен құртып жүрген ба или, ну, в общем, системный блокты алмаппын. Так, системный блокты алайық, осыдан қоямыз и бізде осынан хоп еткізіп, креслоны да қоямыз. И мына жерге осынан екі төсегімізден қойып алайық. Осыны екі төсек тұрады бізде. И мына жерде теледидар тұру керек бізде. Мына жерден осынан бір блокты ала салайық, любой бір блокты. Ана былайынан сынып тастайық и осы жерге телевизорды қоятын боламыз осынан. Ой, телевизор, ё-моё, мен ноутбук, компьютер, телевизор деп тұрмын. Так, осынан телевизорды алатын боламыз и осыны қою керек еді негізінде. Негізінде қойылу керек еді деп қоямын да. Так, онда мынаны үш блоктан қоятын боламыз. Ой, ё-моё, мынаны қоя бердік қой. Так, мінекей, осылайынан болып тұрады. Так, мынау, ей, жарайды, тұра берсінші осы, не болса да. Так, ал енді біз мына жерден бір аталы етіп ойыншықтарды алуымыз керек. Міне, ойыншық алайық осындай бір. И бұны мына жерге біреуін қояйық и тағы да бір ойыншық алайын ана жерден. Крипер бар еді ғой бізде, крипер, криперді алайық та. Крипер, а, жоқ, человек паукты аламыз. Человек паукты қоямыз. Ей, жоқ, человек паук емес екен ғой, ё-моё, қыз болған екен, человек паук деп ойлап қалдым. Так, ал енді мына жерге осыны clear деген команданы жазып жіберейік. Так, все, болды, достар. Мінекей, мына жерде компьютер бар, жататын жеріміз бар, кухнямыз бар, барлығы бар. Не керек бұдан басқа? Е, әдемі болды негізінде. Так, ал енді мына жерден біз өзімізге есік қоюымыз керек. Енді есік таңдап, қазір мына жерден кәдімгі таңдағанда кәдімгі есіктен қоя салайық осынан. Хопа, хопа, мінекей. Ал болды, мінекей, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Біздің Тунг Тунг Сахурдың басы осындай болып шықты. Бізде негізі қате болып шықты негізінде, бірақ білмеймін, не ақылмен болған. Келесіде дұрыстауға тырысатын боламын. Ал сіздермен бірге болған Олжас. Қош, сау болыңыздар.